Кім лайк басады, Құдай тағала лайк басқан саусағына құт береке берсін. Енді лайк баспағандарды ештеңе айтпай ақ қоямын, өздерің біліңдер. Сәлеметсіздер ме? Қазақты малға теңеп боқ жаққан ешек пропагандист Соловьевқа ақыры біздің билік қарсы шығып, оның арестіне бұйрық берді. Енді халықаралық полиция оны ұстаса, Қазақстанға жіберуге құқылы. Достар, бізде бұл Соловьев ешек ұсталса пайда бола ма? Комментарийге жазыңыз. Біз оны марқұм Жириновскийдің қасына жіберу керек деп ойлаймыз. Қазақстан Сенатының депутаты, Сенаттың халықаралық қатынас, қорғаныс және қауіпсіздік комитетінің мүшесі Мұхтар Құл-Мұхаммед ресейлік пропагандист Владимир Соловьевтің бағдарламасы туралы айтты. Бұған дейін әлеуметтік желіде аталған бағдарламадан үзінді жарияланып, онда сарапшылар Украинадан кейінгі мәселе Қазақстан, ол жақта да Украинадағыдай нацистік процестер өрістеуі мүмкін деп мәлімдеген еді. Соловьевке көптеген ел тыйым салған және қазір ол санкциялық қара тізімде көш бастап тұр. Ол зілденіп бәріне кәрін төгіп, оны шашыратады деді Құл-Мұхаммед 9 тамызда YouTube'те жарияланған видеода. Депутаттың айтуынша, бұрын Соловьев Ресейдің мемлекеттік Россия бір эфирінде Алматыда америкалық биозертхана орналасқанын алға тартып, қалаға соққы жасауға үндеген. Құл-Мұхаммедтің айтуынша, Соловьевтің өзі даулы мәлімдеме жасап, бағдарлама қонақтарын да соған итермелейді. Құл-Мұхаммед Соловьев бағдарламасына шақырылған кремшіл сарапшы Дмитрий Дробницкийге жеке тоқталады. Соловьев бағдарламасы кезінде Украинадан кейінгі мәселе Қазақстан, ол жақта да Украинадағыдай нацистік процестер өрістеуі мүмкін деген тұжырымды осы Дробницкий айтқан. Сенат мүшесінің пікірінше, бұл Қазақстанға тіке бағытталған қоқан-лоқы. Егер бұл достас Ресейдегі мемлекеттік арна эфирінде айтылмаса, арзан қол, фантас сарапшы Дробницкийдің пікіріне назар аудармауға да болар еді. Себебі ресейлік саясаткерлердің мақсатты түрде бағытталған жаулық әрекеттері Соловьев шоуында бұрыннан бері жүйелі түрде айтылып келеді. Сондықтан Ресей федералдық билігі бұған реакция білдіруі тиіс. Қазақстан 30 жылдан бері тәуелсіз мемлекет. Соловьев пен өзге де саясаттанушы сымақтарға қарапайым шындықты ұғып, геосаяси ақиқатпен санасатын кез жетті, деді Құл-Мұхаммед. Бір күн бұрын Қазақстан сыртқы істер министрінің орынбасары Роман Василенко журналистерге берген сұхбатында ешқашан нацистік процеске кезікпегенін, себебі ондай нәрсе елде мүлде жоғын мәлімдеген. Ол бұл Ресей билігінің ресми ұстанымы емес екенін айтып, дегенмен мемлекеттік арнада айтылғаннан кейін оған Ресей билігі реакция білдіргені жөн деген. Ресей президентінің баспасөз хатшысы Дмитрий Песков сәрсенбі күні Соловьев бағдарламасында айтылған жайттар Кремльдің позициясы емес екенін айтқан. Бұға мүше елдердің басым бөлігі Ресейдің Украинаға басып кіруін айыптап, Мәскеуден әскерін Украинадан алып кетуді талап еткен. Биыл ақпанда Ресей Украинаға басып кірген кезде Кремль денацификация туралы да айтқан еді. Ресей билігі Украинаны неонацистер тобы басқарады деп мәлімдеген. Ал халықаралық қауымдастық билікке сайлау арқылы келген Украин президенті мен үкіметінің легитимдігін мойындайды. Қазақстан Ресейдің Украинаға басып кіргенін ашық айыптамаған я қолдамаған. Бірақ билік Ресейдің басқыншылығын айыптайтын бейбіт митингіге рұқсат берген еді. Бұған қоса Қазақстанда азаматтар Украинаға бірнеше рет гуманитарлық көмек жіберген. Ал Тоқаев Санкт-Петербургтегі экономикалық форумда Ресей президенті Путиннің көзінше Қазақстан Украинаның шығысындағы ДХР және ЛХР жікшіл аймақтарының тәуелсіздігін мойындамайтынын ашық айтқан еді. Биліктің бұты ашылды. Билік және оның шешімі ауысқан сайын орталық Азияның ымырашыл саяси элитасы да талғамсыз өзгеруге бейім. Олар тіпті өздерінің бұрынғы әрекетіне қарсы дауыс беріп, іс басындағылардың дегенін қолдайды. Сарапшылар оның себебін тарқатып көрді. Қазақстан парламенті өзінің жаңа жұмыс маусымында тұңғыш президент Нұрсұлтан Назарбаевқа қатысты бұрынғы шешімдерді өзгертуді, нақтылай айтқанда өзгертілгендерді қалпына келтіруді одан әрмен жалғастырды. 7 қыркүйек күні Қазақстан мәжілісі күнтізбеде бұрын қызыл күн болған 1 желтоқсан тұңғыш президент күнін мемлекеттік мерекелер тізімінен алып тастауға дауыс берді. Назарбаев алғаш 1991 жылы президент болып сайланған. Тұңғыш президент күні күнтізбеде қала бергенімен бұрынғыдай демалыс емес. Бұған қоса мәжіліс 25 қазан республика күніне ұлттық мереке мәртебесін берді. 1990 жылы осы күні Қазақ ССР-ның мемлекеттік егемендігі туралы декларациясы қабылданған болатын. 2001-2009 жылдары 25 қазан республика күні ретінде Қазақстанда мемлекеттік мерекелер санатында атап өтілетін. Бұдан алдын, биылғы мамыр айында мәжіліс республикалық референдум туралы заңнан бұрынғы президент Нұрсұлтан Назарбаевтың елбасы мәртебесі туралы бөлімді алып тастайтын Сенат ұсынысымен келіскен болатын. 5 маусым күні өткен Конституцияға өзгертулер енгізу жөніндегі референдумда негізгі заңнан елбасы мәртебесі алынып тасталды.
Осы референдумға себеп болған Қазақстанда сығымдалған газ бағасының өсуіне қарсылықтан басталған қаңтар оқиғасы кезінде де Астананың Нұр-Сұлтан атауынан бас тартқан ақпарат құралдары болды. Мемлекеттің арналардың өзі әрқандай бір ономастикалық шешімнің болмағанына қарамастан титрға Астана атауын жазып шығарған. Қазақстанда соңғы рет мәжіліс сайлауы 2021 жылы өткенімен, кейінгі 10-15 жылда парламент мүшелерінің құрамы қатты өзгерген жоқ. 2007 жылы партиялық тізіммен сайлау өткізгеннен бері бұрынғы Нұр Отан, кейін атын ауыстырған Аманат, билік партиясы басым дауыс иеленген күйі қала берді. Сондықтан 2011 жылы тұңғыш президент күні бекігенде де 2019 жылы ел астанасының атауы ауысқанда да парламент құрамы билік партиясының басымдығымен ерекшеленетін. Назарбаев дәуірінде өзгертілген, немесе оған қатысты өзгертілген шешімдерді қайтару тұтастай алғанда қоғамның немесе әлдеқандай қоғамдық ұйымдардың қарсылығына ұшырай қойған жоқ. Тек бұрынғы депутат Бекболат Тілеухан ғана видео мәлімдеме жариялап, ел астанасының Нұр-Сұлтан күйінде қалуын жақтайтынын білдіріп, оны алмастыруды қолдайтындарды айыптай сөйледі. Көшелердің атауы желтоқсанның 1-і тұңғыш президент күні, тағы бірдеңе ескерткіштер бара берсін. Мүмкін Назарбаев оған лайық, мүмкін оған лайықсыз. Бірақ тап Нұр-Сұлтан қаласының аты, ол Назарбаевтың еңбегіне берілген тарихи әділ баға деген ол видео мәлімдемесінде. Бұрынғы Совет елдері, оның ішінде орталық Азия елдерінде бұрынғы басшы қабылдаған шешімді келесі басшы өзгерткенде, оны қоғамдық және саяси институттардың бірауыздан қолдауы үйреншікті құбылысқа айналып кеткен. 2006 жылы Түркменстанның тұңғыш президенті Сапармұрат Ниязов қайтыс болғанда және 2016 жылы Өзбекстанның тұңғыш президенті дүниеден өткеннен кейінгі оқиғалар соның дәлелі. Ниязовқа түркмен башы лақабын, титулын бергендер кейін, екінші президент Гурбангулы Бердімұхамедовке арқада қолдаушы деген лақап берілгенде қарсылық білдірген жоқ. Нәтижесінде тұңғыш президент бейнесі біртіндеп көмескіленіп, ізбасарының тұлғасы алдыңғы қатарға шықты. Өзбекстанда да Ислам Каримовті ұлықтағандар кейіннен екінші президент Шавкат Мирзияевті қолпаштап шыға келді. Мирзияевтің юртбашы лақабы ресми бекімесе де, қазір саяси ортада жиі айтылатын сыйлы сөзге айналған. Өзбекстанда да алда конституциялық реформа өткізілмекші. Кейде орталық Азия елдері конституциялық реформа жасаудан бәсекелеске айналғандай әсерде қалдырады. Ал бұрынғы өзгеріске дауыс берген, соны қолдаған саяси орта биліктен шыққан бұрынғы шешімге қарсы бастамалар болса, оны да талассыз қолдап дауыс береді. Тәуелсіздік алған соң, азаматтық соғысты өткергеннен кейін де бір ғана президентпен келе жатқан Тәжікстанда да биліктің қайшылыққа ұшырап, бұрынғы бағытқа қарсы әрекет етуінен де осыны байқауға болады. Мәселен, Тәжікстанда азаматтық соғыстан кейін Ислам жаңғыру партиясына биліктен орын берілсе, 2015 жылдан бастап бұл партия тыйым салынған террористік ұйымдар тізіміне енгізілді. Орталық Азия аймағында осындай қайшылық, үлкенді-кішілі өзгерістерге айтарлықтай қарсылық, немесе бұрынғы позициясын табандап қорғайтын саяси күштер байқалған емес. Жел қайдан соқса, саяси ортада соған бейімделуге үйреніп алған. Мұндай құбылудың сыры неде, әлде оны ақтап аларлықтай объективті себебі бар ма?